армысыздар, аймақтың бас арнасында жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса. Коронавирусқа қарсы күреске ақсулықтарда атсалысып жатыр. Аудан орталығында санитарлық шаралар күшейтілген. Күніне екі рет адам көп шоғырланатын Қазпошта, Халық банк мекемелерін ғимараты маңайымен орталық көшелерді залалсыздандыру жұмыстары жүргізіледі. Ал тұрғындардың көпшілігі болса, карантин ережелерін сақтап, үйінен шықпай отыр. Жауаптылардың айтуынша, аудандық бюджеттен 24 миллион теңге бөлініп, дезинфекциялық заттар сатып алынған. Еріктілерден құралған топ өкілдері барлық аймақты зарарсыздандырып жүр. Арнайы санитарлық жұмыстарға арналған оспа 1-2 айға жеткілікті дейді мамандар. Жалпы санитарлық сақтық шаралары Жансүгіров ауылынан өзге ауыл аймақтарда да жүргізіліп жатыр. Дезинфекциялық шаралары жүріп жатыр. Бізде 17 ауылдық округте, бұл жерде 17 техника бар. Онда 45 адам қызмет атқаруда. Қазір бізде адам көп шоғырланған жерінде дезинфекция шаралар жүргізіліп тұрады. Және де дезинфекция шарасы бізде ауданда 3 пост бар, шек арасында. Ол жерде де жаңағы дезинфекция шарасы жүргізіледі. Әр мәшінеге кірген ауданы жаңағы дезинфекция жүргізіліп тұрады. Біз біргеміз. Республикалық акцияға үн қосып жатқан жетісулық еріктілер саны күн санап артып келеді. Олар үйден шығалмай отырған қариялар мен мұқтаж жандарға пандемия кезінде барынша көмек көрсетіп жатыр. Қайырымдылық шарасына куә болған тілші баяндасын. Жетісулық жастар белсенді, қиын кезеңде қол қусырып қарап отырған жоқ. Еріктілер ұйымының бір тобы Талдықорғандағы көмекке мұқтаж 10 отбасына азық-түлікпен киім-кешек апарды. Көмек алғандардың бірі күміс алқа иегері Рыс Белгібаева. Менен жұмыс жасаған емес, менің 5 балам бар, 2 балам мүгедек, енді 2 балам тұрмыс құрып кеткен, сол мүгедек балалармен тұрамын. Қиыншылық уақытта қазір базарға да шыға алмайсың, ешқайда шыға алмайтын уақытта бізге осындай көмек беріп, жаңағы жағдайымызға қарап, көмегін беріп, шамалар келгенше жастар жүгіріп жатқан, сол жастарымыз аман болсын. Баракат еріктілер ұйымының құрылғанына 6 күн, осы уақыт аралығында жас буын 35 жанұяға жәрдем берген. Тек Талдықаланың емес, Қаратал ауданы мен Текелідегі ағайынға да көмек қолын созыпты. Бұл көмекті волонтерлар облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасы арқылы жүзеге асырып отыр. Адамдар көбісі жұмыссыз қалды, сол себепті азық-түлікпен қолымыздан келгенше көмек көрсету мақсатымыз. Киім-кешек, коляска, сол сияқты заттармен қамтамасыз етіп отырмыз. Жастар саясатының ішінен бізге кабинет бөліп, өзіміздің жаңағы Баракат атты волонтерлік клубымызды ары қарай дамытуға қол ұшын беріп отыр. Қазіргі таңда өңірде біргеміз жетісу еріктілер штабы жұмыс істеп тұр. Мұнда 404-404 телефон нөміріне түскен қоңыраулар арқылы мұқтаж жандарға қолдау көрсетіледі. Бүгінге дейін орталық көмегіне 3000 адам жүгінген. Жалпы жетісулық жастар төтенше жағдай кезінде 8000 отбасыға жәрдемдескен. Әмина Құдайберген, Әсет Дүйсенбек, жетісу арнасы. Енді Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде коронавирусты бүгінде 2,5 миллионнан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 178 мыңға жуық адам қайтыс болған. Дәрігерлерде адам өміріне араша түсіп әлек. 696 мыңнан аса науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Індетке қатысты әлемдік ақпараттар минут сайын өзгеріп жатыр. Әзірге COVID-19 вирусы 215 елде тіркеліпті. Негізгісі ақш, мұнда індеттен көз жұмғандар саны Италиядан да асып түсті. 46 мыңға жуық, ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 1627, Қырғызстанда 612, Ресейде 52 мыңнан асты. Қытай билігі ақшыға коронавируспен күресу үшін 25 мың маска, 2 мың қорғаныш киімі мен 75 мың хирургиялық қолғап жіберді. Елдің бас консулы Чан Сюн Қытайда, ақшыта Біріккен ұлттар ұйымының мүшелері. Қос мемлекет халықаралық ынтымақтастықты үйлестіруде үлкен рөл атқарады деді. Сонымен қатар ол өзге елдерді Біріккен ұлттар ұйымы мен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының COVID-19-ға қарсы күрестегі жетекші рөлін қолдауға шақырды.
Израильдің денсаулық сақтау министрлігі COVID-19-ды анықтау үшін арнайы тестілеу дүңгіршектерін орнатты. Алғашқылары Тель-Авив қаласында орнатылды. Онда кез келген тұрғындар коронавирусқа тест тапсыра алады. Яғни медициналық қызметкер қорған шәйнегінің ар жағында тұрған адамнан талдама алады. Үлгіні алғаннан кейін маман қолғапты зарарсыздандырады. Келесі науқасқа өтеді. Тест нәтижелері келушінің электронды медициналық картасына жіберіледі. Италияда бүкіл әлемге әйгілі Этна жанартауы қайта оянды. Ол Еуропадағы ең биігі, әрі ең қауіптісі болып саналады. Осы жолы Этнаның оңтүстік шығыс кратерінен қызыл лава қалдықтары ағып, шашыраған күл мен түтін бірнеше шақырым биіктікке жеткен. Қазіргі таңда мамандар жанартаудың белсенділігін бақылауға алды. Жақын маңдағы елді мекендердің тұрғындарын эвакуациялау туралы шешім қабылданбады. Топтаманы ғалымтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Ел жаңалықтарына оралсақ, енді індет ізі күн санап өршіп барады. Бүгінгі дерек бойынша елде COVID-19-ды жұқтырғандар саны 2047-ге жетті. Науқастардың негізгі ошағы Нұр-Сұлтан мен Алматы қалалары. Ал Алматы облысында 62 адамнан осы инфекция табылған. Соңғы екеуі Іле ауданында тіркеліп отыр. Жалпы бүгінге дейін 505 қазақстандық індеттен айығып шықты. Пандемиядан көз жұмғандар саны 19. Табиғат аясына шыққан қапшағайлықтар жауапқа тартылды. Полиция қызметкерлері карантин режиміне қарамастан туған күн ұйымдастырған азаматтарды анықтады. Олар картодром деп аталатын жұмыс істемейтін кәсіпорын аумағында тынығып, қатты шу көтерген. Тәртіп сақшылары қоршау ішіне кіргенде көңіл көтерген бір топ жасты көрген. Қазір оларға төтенше жағдай режимін бұзған үшін әкімшілік хаттама толтырылды. Тәртіп бұзушылар өз кінәсін мойындап отыр. Айта кетейік, өңірде карантин енгізілгелі Қапшағай қаласында 140-қа жуық құқық бұзушылық дерегі тіркелген. Бұл факт бойынша ұйымдастырылған пикникке қатысқан 5 ұйымдастырушы азаматқа қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 476-шы бабына сәйкес әкімшілік материал толтырылып сотқа жолданды. Арм рестлингтен Азияның 9 мәрте чемпионы Абдуәли Тастанов қазір үйде отырып дайындалып жатыр. Қауіпті індет болмағанда құрлықтық жарыста 10-шы рет жеңімпаз атануға мүмкіндігін бар еді дейді ардагер спортшы. Ол онлайн жүйемен тікелей эфирге шығып шеберлік сабағында өткізіп жүр. Әбдуәли Тастанов қазір үйде аптасына 6 күн дайындалады. Қандай жағдай болмасын, жаттығуды бош жіберіп көрген емес. Соның арқасында әлем біріншілігінде күміс жүлдегер атанып, Азия құрлығында бірнеше мәрте жеңімпаз болды. Түрлі деңгейде өткен жарыстардан 100-ге жуық медаль ұтып алған. Оның 40-тан астамы алтын. Болашақта бұл санды ұлғайту жоспарында бар дейді қол күрес спортының шебері. Үйде жаңа гантеліміз бар, жгуттар бар. Сол статика жасаймыз, планкаға тұрамыз. Преска чайтатемыз, бел, қол күрес спортмен айналысқанда үнемі мына форма жоғалтуға болмайды. Мынау неліміз жаңағы сіңірлеріміз босап кетсе, соны қайтадан қалпына келтіру ол оңайға соқпайды. Сондықтан жерде біз мына кештедей қоспа дейміз. Сонымен саусақтарымызды бәрі үнемі формада тұру керек, мықты болып тұру керек. Ардагер спортшы қол күрестен Көксу ауданының жастарын жаттықтырады. 2 жылда 5 шәкірті спорт шеберіне үміткер атанды. Екеуі Қазақстан біріншілігінде күміс медаль еншілеген. Олармен жиі онлайн байланысқа шығып дайындық өткізеді. Мен қазір біз тапсырма береміз осы жаңа видео арқылы. Ол тапсырмасын олар бізге салып отырады. Берген тапсырмамызды орындап бізге салады. Біз өзіміз жаңа спорт школдың басшыларына жіберіп отырамыз. Облысқа жіберіп отырамыз. Нұрбақыт Молдахметұлы Теңізбай өзі көріп отырады, жаттығуларды, балаларын жасаған. Арм рестлинг шебері індет аяқталып, әлем халқы қалыпты тұрмысына оралған шақта дүниежүзі чемпионатына баруды көздеп отыр. Дүбірлі бәсеке Грузияда өтпек. Жарқын Нұрланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Әзірге айтар ақпаратымыз осындай. Назарларыңызға рахмет. Қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.